Саламатсыздар ма оқушылар. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы кіріспе және Лего Минстормс E3 жұмыс жасау негіздері. E3 45-544 541 бөлшектен тұратын роботпен танысамыз. Робот техникасы бірінші деңгейі 5 модульден тұрады. Бірінші модуль курсқа кіріспе және Лего Минстормс E3 мен жұмыс істеу негіздері. Модуль 2 моторлар арқылы қозғалыс. Модуль 3-ке бұрылыстар. Модуль 4-ке датчиктер. Модуль 5-ке сыныптағы жарыстар. Яғни біз оқушыларға армандағы роботтарды құрастыра отырып сайысқа дайындаймыз. Модуль 1-ге бірінші модульде робот техникасы курсына кіріспе, робот техникасы тарихы және болашағы, курс жабдықтарымен танысу, E3 модулі роботтың негізгі үлгісін құрастыру, моторлар және датчиктер, E3 модулінің интерфейсі, бағдарламау дегеніміз не, Лего дигитал дизайнер бағдарламасында роботтың негізгі үлгісін модельдеу арқылы бірінші екінші бөлімдермен танысамыз. Модуль 2-де моторлардың қозғалысында қозғалыс дегеніміз не, E3-ке алғашқы бағдарламаны жасау, 5 робот жобасы, роботтың қолын қозғалту, қоқыс тазалағышы робот, үлкен мотор блогы, күшік роботын құрастыру арқылы балдарға танысамыз. Үшінші модульге бұрылыстар. Бұрылыс дегеніміз не? Бір орындағы бұрылыс, моторларды тәуелсіз басқару блогы, көлік тұрағы жобасы және берілген тапсырмалар бойынша командалық жұмысымен танысамыз. Төртінші модульде датчиктер. Ол датчиктерге жанасу датчигі, жүк тасымалдағышы робот, робоқол роботын құрастыру, ультрадыбысты датчик, сигналдар жобасы, гироскопиялық датчик, маневр жобасы, гировой роботты құрастыру арқылы, және түс датчигі түсті анықтау, бағдаршам жобасы, түсті сұрыптаушы роботтарының құрастырғандарын таныстыра отырамыз. Бесінші модульде сыныптағы жарыстар, сыныптағы жарыстың басталу туралы хабарлау, идеялардың таныстырылымы, өз роботтарының үлгісін жасау, роботты бағдарламау және тестілеу, роботтардың таныстырылымы және сайысы, роботтардың таныстырылымы және сайысы мен жеңімпаздарды анықтау арқылы оқушыларды таныстырамыз. Робототехника курсына қош келдіңіздер. Сізді технология және инженерия әлемінде қызықты саяхаттар күтіп тұр. Мінекей осындай роботтар құрастыра отырып, біз оқушыларға осы роботтарды таныстырамыз. Робот дегеніміз не? Робот сөзін естіген кезде сіздің ойыңызда қандай бейне пайда болады? Робот деп біз белгілі бір әрекеттің бағдарламасына және функцияның соңғы жиынтығына ие құрылғыны айтамыз. Робот дегеніміз не? Робот деген робот чех тілінен аударғанда робота, еріксіз еңбек, роб құл тірі организм ретінде құрылған автоматты құрылғы. Робот дегеніміз не? Мінекей, робот алдын ала салынған бағдарлама бойынша және сыртқы әлем туралы датчиктерден ақпарат ала отырып әрекет етеді. Сонымен қатар робот оператормен байланыс жасай алады. Роботтар не үшін қажет? Жолы қиын, қауіпті, лас және қараңғы жерлерде жұмыс жасау үшін. Және де қайталанатын әрекеттерді орындау үшін осы роботтарды пайдаланамыз. Үлкен дәлдікті талап ететін тапсырмаларды орындау үшін, заводтар мен фабрикалардың өнімділігін арттыру үшін осындай роботтарды пайдалана аламыз. Роботты басқаратын жүйелер, ол басқару жүйесінде ең қарапайым түрі манипуляторларды басқару үшін өнеркәсіп нысандарында қолданылады. Бейімделе басқаруда ол жүйесі бар роботтар датчиктің бөлікпен жабдықталған датчиктер арқылы белгісіз сигналдарды талданады. Роботты басқаратын жүйелерге зияткерлік басқару және адамның қатысымен басқару. Робототехникасы дегеніміз не? Робототехника бұл роботтарды дизайндеуге, құруға, қолдануға және олармен жұмыс істеуге бағытталған механикалық, электрлік және компьютерлік инженерия элементтері бар пәнаралық сала. Робототехника не үшін зерттеу қажет? Біз осы робототехниканы зерттеу арқылы физика, математика, информатика пәндеріне өте жақын боламыз. Солардың арқасында сіз келесі салаларды дағдыларыңызға жақсарта аласыздар. Робот техникасын не үшін зерттеу қажет? Топтың ішінде жұмыс жасауды үйренесіздер және робототехника сізге нағыз ғалымдар инженерлер сияқты ойлануға мүмкіндік береді. Робот неден бастаймыз?
Бүгінгі күні дүниежүзінде роботты құрастыруға арналған әртүрлі жинақтар бар. Бізге ең жақыны Лего Минсторумс EV3. Олар сіздерге роботты жасауға және робот техникасы әлемімен тығыз танысуға көмектеседі. Неден бастаймыз? Бұл курста сіз робот техникасының негізін Лего арнайы жинағы көмегімен зерттейсіздер. Мінекей осы Лего 3 541 бөлшектен және 45-544 деген өзінің бөлшектері бар. Робототехниканы қолданатын салалар өндірісте пайдаланамыз, медицина, білім беру саласында, зерттеу, іздеу және құтқару операцияларында, әскери техника және қауіпсіздік салаларында пайдаланамыз. Ебішке арналған алғашқы бағдарламаны құра отырып, біз осындай старт блогы арқылы бағдарлама құрамыз. Роботтың қолы. Роботтың қолына біздердің керегі орташа мотор. Мотордың орташа блогы, орталық мотор басқару үшін қажет. Біздің мақсатымыз қазір орташа мотордың көмегімен роботтың қолын жоғары және төмен қозғалтамыз. Қолды түсіру үшін бізге орташа мотор блогы керек. Бағдарлама палитрасына орташа моторды таңдап, оны старт блогына қосамыз. Орташа мотор А портына шалғанған. Мынау біздің жүк салғыш жәшігіміз. Үлкен мотор блогы. Лерге мотор, үлкен моторды қосып және басқару үшін қолданылады. Бізде мұндай моторлардың екі бірлігі бар. Үлкен моторлардың біреуі сол жақ дөңгелекке, ал екіншісі оң жақ дөңгелекке қосылған. Енді екі үлкен мотордың арқайсысын басқаруға арналған бағдарламаны жасайық. Осы жасыл вкладкада үлкен мотор блогын Лерге мотор таңдап, оны старт блогына жалғаймыз. Ескерту, егер біз сіз суретте көрсетілгенде леп белгісін көрсеңіз, бұл көрсетілген портқа моторлар, бұл мысалда V порты қосылмағанын білдіреді. Сол үшін көрсетілген порттың дұрыстығына және байланысқанына көз жеткіз, немесе блоктағы порттарды ауыстыру қажет. Моторлардың тәуелсіз басқару блогының ерекшелігі, ол екі моторды бір уақытта басқара алады, бірақ әр мотордың қуаттылығы жеке-жеке қойылады. Яғни әртүрлі болуы мүмкін. Бұл маневрларды орындауға басымдық береді. Сол жақ мотордың қуаттылығы 75 болатын болса, оң жақ мотордың қуаттылығы сол 75 болу қажет. Моторлардың тәуелсіз басқару блогы, қуаттылығы мен бұрылыстары. Пайдалану кезінде роботтың қалай және қайда бұрылуы мысалдарын және моторларға түрлі қуаттылықтың орналасуы келтірілген. Осындай схема арқылы моторларды қоса отырып, сол жақ моторын алға қарай бағыттау үшін қуаттылығын 50-ге теңетіп қоямыз. Ал оң жақ моторды әрі қарай бағыттау үшін қуаттылығын 50-ге теңетіп қою керек. Бұрылыстар модулінің үшіншісі. Бұрылыстарда бір орында бұрылу. Бұл сабақта біз бір орында бұрылуды қарастырамыз. Робот алға немесе кері қозғалмайды, бір орында тұрады және оңға не солға бұрылыс жасайды. Бұл тапсырманы шешу үшін біз өзімізге жақсы таныс рульдік басқару блогын пайдаланамыз. Ол роботтың екі доңғалағына жалғанған екі үлкен моторды басқаруға мүмкіндік береді. Сізге төменде әрекеттерді орындау үшін жаңа жоба құру және Pavarotto деп атаңыз. Бұл жобада жаңа бағдарлама болады. Оны Pavarotto не Месте деп атау қажет. Төртінші модульге келдік. Ол төртінші модульде бізде датчиктер. Жаңа су датчигі арқылы біздің жаңа су датчигімізде. Мақсаты датчиктің батырмасын басқаннан кейін моторларды қозғалысқа келтіру. Роботқа жаңа су датчигін орнату. Датчикті төртінші портқа жалғау қажет. Ультрадыбысты датчик. Ультрадыбысты датчик робот алдында тұрған кедергілерге дейінгі ара қашықтықты анықтау үшін қажет. Негізгі қызметі қашықтықты өлшейді, нақты объектілердің бар жоқтығын анықтайды. Мақсаты датчик алдында қол пайда болғанда сәлемдесу дыбысын ойнату. Ультрадыбысты датчикті өз роботына орната отырып, мінекей осындай суреттегідей орнатуға жетті. Бұл ультрадыбыс датчикті біз бірінші портқа қосуымызға жетті. Гироскопиялық датчик. Негізгі қызметі иілу бұрыштарын өлшейді, градус секунд бойынша айналу жылдамдығын өлшейді. Роботты көрсетілген бұрышқа қарай бұрып, ол үшін гироскопиялық датчик қажет болады. Гироскопиялық датчикті роботқа орнатуымыз керек. Бұл датчикті біз екінші портқа жалғаймыз. Сенсор жобасында Hero Pavarotto атты жаңа бағдарламаны құрамыз. Түс датчигі.
Түс датчигі 7 түрлі түсті және жарықты интенсивтілігін анықтай алады. Негізгі қызметтері түстері анықтау, жарықтықтың денгейін, шашыраңқы, жарықты және жарықтың шағылысын өлшу. Түсті анықтау үшін бұны біз роботқа жалғастырамыз. Датчиктің түс орналасуы 3-ші порт. Сенсор жобасында свет определение атты бағдарламаны құрамыз. Мінекей 5-ші модульге жеттік. Осы сыныптағы жарыстар арқылы балдарды сайысқа бағыттаймыз. Роботтар футболы. Роботтар футболына қатысу үшін командалар дербес жұмыс жасайтын 2 роботты дайындау қажет. Инфрақызыл сәулеленген допты пайдалана отырып, арнайы алаңда қарсылас роботқа қарсы шығатын шабуылшы және қақпашы. Біз мінекей арқан тартысы суыма, шағай үші, адымдап жүретін суыма және басқа да роботтар құруға болады. Осы арқылы балаларды біз сайыста шыңдаймыз. Осымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар, оқушылар.